Қайырлы кеш, құрметті достар, қалайсыздар, қалдарыңыз жақсы ма? Мінекей жаңа жылдағы алғашқы эфиріміз, құдай қаласа ашық деп жариялаймын. Дауысты тексеріп қойсаңыздар, 1-1-1-3-4-5. Дауыс қалай шығып жатыр? Assalamu alaikum değerinizge. Tik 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 tik. Hayırlı geç, hayırlı geç değerinizge. Dawus qalay chiqib atır. Дауыс жақсы шығып жатса, өте жақсы шығып жатыр деп жазып қойсаңыздар. Бүгін бізде тақырып жамандықтың басы рухани дағдарыс деп аталады. Жамандықтың басы рухани дағдарыс. Бүгінгі эфир барысында, Құдай қаласа, рухани дағдарыс жайлы айтатын боламын. Оның қазіргі уақыттағы мәні, маңыздылығы, актуалдылығы және де оның пайда болу себептері және одан шығу жолдары, қандай жолдары бар, қандай профилактикалық жолдары бар дегендей. Және де сосын коллективті медитация болады. Қысқа смарт медитация. Және мен сіздерге бір жақсы ұсыныс дайындап қойдым. Біріншісі ол көруге ұсынатын фильмдер. Қандай фильм көруге болады осы бүгінгі тақырыпқа байланысты. Және де қандай курсқа қатысуға болады. Осы жайлы айтатын боламын. Жақсы, дауыс жақсы шығып жатыр. Барысшылық құтты болсын. Білесіздер, соңғы бір 10 күндікте сондай бір әр түрлі қалаларда, әсіресе мынау Алматыда үлкен бір қайғылы жағдайлар болып жатты. Дегенмен де оны барлығы қазір тынышталды, Құдайға шүкір. Сіздермен осы қазір интернет арқылы көріп отқаныма өте-өте қуаныштымын. Сонымен рухани дағдарыс деген не ол? Рухани дағдарыс дегеніміз, бұл ең біріншіден адамның рухани тұрғыда белгілі бір деңгейде тоқтап қалып, және де дамудың орнына кері қарай кетіп қалу. Егер мектепте математиканы жақсы оқыған болсаңыз, математикада, геометрияда бар, мынау абсцисса, мына өс бар ғой, бүйтіп тұратын, иә, жоғары қарай, төмен қарай, сосын оңға, солға деп кететін. Соны елестетіп көріңіз, жоғары қарай плюс бір деп кетеді, төмен қарай минус бір деп кетеді, ортасында ноль тұрады да. Оңға қарай плюс болып кетеді, солға қарай минус болып кетеді.
Тура сол секілді рухани дағдарыс дегеніміз біздің рухани тұрғыда, иә, жанымыздың, жан дүниеміздің баланстан арылып, гармониядан арылып төмен қарай кетіп қалуы. Оның салдары қандай болады? Әдетте рухани дағдарысқа ұшыраған адам өзінің кім екенін білмейді, түсінбейді, қайда бар жатқанын білмейді, не үшін бар жатқанын білмейді. Әдетте көпшіліктің ортасында болса да өзін жалғыз сезінеді дегендей. Стресс, депрессия осы соның салдары негізінде. Жалпы дағдарыстың мынау Википедиядан қарайтын болсақ, мынандай бір дүниені тауып алдым. Дағдарыс, кризис, мәселенің асқынып, ушығып, басқа мәселелерді кері ысырып, алдыңғы орынға шығатындай деңгейге көтерілу дәрежесі. Оның жағымсыз салдарының орнын толтыру оңайға соқпайды. Дағдарыстың түрлері көп, бірақ біз бүгін осы рухани дағдарысты айтып жатырмыз. Және де бүкіл мынау саяси, экономикалық, әлеуметтік дағдарыстардың негізгі себебі рухани дағдарыстан басталады. Вот. Яғни негізгі түпкі қазіргі болып жатқан кризистің мынау әртүрлі қалаларда халық пен биліктің арасындағы қарым-қатынас дағдарысы, осының барлығы шын мәнінде осы рухани дағдарыстан пайда болып жатыр екен да. Бүкіл мынау еліміздің негізінде бұл тек қана Қазақстан емес, бүкіл әлемдегі болып жатқан проблема менің ойымша. Бұл Европада да, бұл Америкада да, ол мынау көрші мемлекеттерде де тура осы проблема қазір болып жатыр ше. Рухани дағдарыс. Я білім бар, я ақпарат бар, я диплом бар, я дипломи дағдарыстың кесірінен немесе әсерінен сіздің алған біліміңіз де, жиған байлығыңыз да, жеткен билігіңіз де түбінде берекесіздікке, тәртіпсіздікке, дағдарысқа алып бар жатады. Әл-Фарабидің сөзі бар, тәртіпсіз берілген білім өзіне немесе отанына, отбасына жаңағыдай зұлымдық алып келеді дегендей. Вот, дағдарыс ұғымы қандай да болмасын құбылыстың деградацияға ұшырап өмір сүруі мен қызмет етуі мүмкін емес болатын ерекше күйін сипаттайды. Бұл жерде енді осыны рухани тұрғыда қарайтын болсақ, иә, адамның рухани жан дүниесі деградацияға ұшырауы. Деградацияға ұшырауы. Енді қалай ойлайсыздар, қандай себептері бар осы рухани дағдарысқа ұшыраудың? Қандай себептері бар деп ойлайсыздар? Жазыңыздаршы. Мүмкін араларыңызда зерттеп жүрген кісілер бар шығар осы. Кеше мысалы мен сұрақ қойдым ғой, қандай сұрақтарыңызға жауап бергенді қалайсыздар дегенде, сол жерде мынандай бір сұрақ қойылды. Жаңа жылдан бері мен өзімді іштей бос сезініп жүрмін деп ше. Біреу айтты, ішкі потенциалымды қалай толық қолдансам болады деді. Біреулер айтты, тағы қандай ішкі бостықты қалай толтырамын деген секілдіше. Аңыз әңгімелерді оқымағаннан дейді. Иманы әлсіз дейді. Аңыз әңгімені оқығанның барлығы рухани дағдарысқа ұшырамайды деп ойлайсыз ғой.
иманның әлсіз немесе күшті екенін тоже анықтай алмаймыз да, нақты қолға ұстайтындай нәрсе емес. Бірақ аңыз әңгімелер мысалы интернетте жетіп жатыр, оны оқуға толық мүмкіндік бар да әрқайсымыздың. Әнеге соны оқып кеткен адам рухани байып кетпейді? Самооценка, көреалмаушылық, қорқыныш дейді себептер. Ортасы нашар болғандықтан. Шын мәнінде ол адамның өзінің ішкі таңдауы да сол орта болып тұрған жоқ па? Рухы әлсіз дейді. Өзін тыңдамау, өзін бағаламау, жалғыз сезіну. Негізі мынау өзі алгоритм ғой, өзін тыңдамағаннан өзін бағаламайды, өзін бағаламаған екен жалғыз сезінеді. Алгоритм жазып қойдыңыз. Өзіне қанағаттанбау, бұл уже салдар негізінде, себебі құндылықты жоғалтуда. Қандай құндылық? Өзінен ажырап қалу, ой өрісі кең болу үшін кітап оқу, өзінің қайғысын біреуден көру. Бұл да негізі себеп емес, салдар. Өзінің қайғысын біреуден көру, өзін танымау. Дұрыс, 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 өте дұрыс. Шетелдік тәртіпке еліктеп жатыр, бұл да салдар. Сабақ алмау. Қандай сабақ? Өз миссиясын таппағаннан. Бұл да кіретін негізінде себепке. Алғашқы үш себепті сіздерге айтып көрейін, түсіндіріп берейін. Бірінші себеп, давайте себептерді айтайық. Қандай себептері бар? Бірінші себеп, араларыңызда дұрыс тауып жатсыздар. Бірінші себеп ол өзін танымау, толыққанды тұлға болып қалыптаса алмау. Өзін танымау, толыққанды тұлға болып қалыптаса алмау. Өзін танымау, яғни біріншіден мен кіммін, мен қайдан келдім, мен не үшін келдім. Осы сұрақтарды іздемеу, зерттемеу. Бір қызық нәрсе бар, егер адам өзіне қызық болмаса, ол өзге қалай қызық болады? Немесе адам өзін толық танымай жатқан кезде қалай ол басқа нәрсені, басқа адамды тани алады дегендей. Сосын өзін танымағаннан кейін ол толыққанды тұлға болып қалыптаса алмайды. Тұлға болып қалыптаспағаннан кейін оны кез келген әсер ету факторлар арқылы, тіпті мысалы ақпараттық әсер ету арқылы оны өзіңнің бір мақсатыңа қолданатындай қолшоқпар қылға болады да ол адамды. Мысалы сол кешегі жағдайды алсаңыздар болады. Қаншама адамды ақпараттың күшімен қалай басқарды да, вот сондықтан ең бастысы адам өзінің ішкі мен деген ID деген дүниені ашпайынша, соны қалыптастырмайынша, сол нәрсемен өзіндік бір ішкі құндылықтарының артындағы фильтрмен ақпаратты өткізбейінше, ол адамды бір нәрсеге тәуелді қылу, басқару өте оңай. Сәйкесінше ол адамның өзінің бір ойы, сөзі болуы өте қиындау. Және тұлға болып қалыптаспағаннан кейін қайдан ондай адамда бір рухани құндылық болсын, байлық болсын. Былайша айтқанда бір қаңбақ шалдың образына түсіп кетуі мүмкін, қай жақтан жер үрлесе сол жаққа ұшып кете беретіндей. Бірінші себеп осы екен. Сіздерге тапсырма бар осы жерде. Егер сіздерде ішкі жан дүниелеріңізде реакция болып жатса, қазір мен себептерін айтып жатырмын ғой, онда қазір соңында өздеріңізге талдау жасап қойыңыз, немесе жазып отырыңыз. О, мынау нәрсе менде бар сияқты деген секілді. Екінші себеп, бірінші себеп түсінікті ма? Түсінікті болса, бір плюс деп жазып қойсаңыздар. Екінші себеп,
өте қызық, өте маңызды себеп бұл әулеттік жүйеден шығу. Сет жоқ, рухани азықтанбау. Әулеттік жүйеден шығу, сет жоқ, рухани азықтанбау. Бұл дегеніміз не? Әрбір адамның өзінің әулеті болады. Иә? Менің әулетім ең бірінші ол ақын. Иә? Менің фамилиям ақын, тегім ақын. Менің әулетім осы ақын әулеті, былайша айтқанда, айтатын болсақ. Яғни менің өзімнің жұртым бар. Өз жұртымнан әкемнің әкесі, жеті ата, иә, сол жақтан келе жатқан бір ресурс бар. Әкемнен мысалы ораторлық қабілет өткен болуы мүмкін, иә, батырлық, иә, атамнан батырлық, өйткені ол кісі соғысқа қатысқан. Үшінші атамнан ақшаны бақылау, басқару деген секілді да. Оның барлығы ресурс, и соның барлығы ол өзінше бір рухани азық, рухани байлық. Сол әулеттен келетін ақпараттан қол үзу, сол жүйеден шығып кету. Өзінің әулетін танымау, немесе жек көру, немесе байланысты үзу, иә? Ең бірінші ол өз жұртымен байланысты үзуі. Екіншісі ол нағашы жұрты, яғни анасы. Анасы жағынан да үлкен рухани байлық келеді, рухани азық келеді. Сол нәрсеніден де қол үзетін болса, сол жүйеден де байланыс үзетін болса, әрине рухани дағдарыс қалып барады ол. Яғни әке жақтан келетін ақпарат, рухани ақпарат, рухани азық, рухани байлық бар. Ана жақтан рухани азық, байлық, ақпарат бар. Сол жүйені мүлдем балта шауып кесіп тастау. Оны қалай балта шауып кесіп тастайды? Ең бірінші оларды танымау, иә. Мысалы, жетім өскен болуы мүмкін, немесе ажырасып кеткен болуы мүмкін да ата-анасы, немесе қайтыс болып кеткен болуы мүмкін, немесе просто жек көреді, иә. Немесе кінәлайды, немесе агрессия бар, іште бір жасырын агрессия бар. Соның барлығы сол ресурстарды жауып тастайды. Және үшінші тағы бір не бар? Жүйе бар, ол қайын жұрт. Жалпы үш жұрт қой негізінде. Қайын жұрт. Қайын жұрттан да өзінше бір ресурс келеді негізінде. Әйел болса әйелі, күйеу болса күйеуі. Яғни әйелін қабылдамау арқылы, күйеуін қабылдамау арқылы ол сол жақтан келетін рухани азықтан да құр қалады, рухани байлықтан да құр қалады. Вот. Сондықтан мынау, яғни сет ұстамай қалады да, былайша айтқанда. Осы өздеріңіз көрдіңіздер ғой, қаншама күн интернет болған жоқ. Бәріміз не болып қалды? Қараң болып қалдық, былайша айтқанда да. Неге? Өйткені соған тәуелдіміз да. Вот, осы әулеттік байланыстың бұзылуы, сәйкесінше рухани азықтанбау. Осы үш жұрттың энергиясынан, рухани азығынан, рухани байлығынан құр қалу. Кімде қазір реакция болып жатыр? Екінші себеп түсінікті ма? 2+ деп жазып қойыңыз. 2+ деп жазып қойыңыздар, егер түсінген болсаңыздар толығымен. Эфир сақталмайды, достар. Лучше қазір көріңіздер. Аха. Келсем дейді. 2+, 2+. Молодец. Окей. Кеш жарық. Енді үшінші себепке өтейік. Үшінші себепке біздегі жамандықтың басы рухани дағдарыс. Осы рухани дағдарыстың үшінші себебі. Негіз себептері көп. Мен негізгі осы үш себебін айтып жатырмын. Үшінші себеп Құдай берген миссиясынан адасуы.
Құдай берген миссиясынан адасуы. Жалпы адамзаттың жаратылу тарихындағы Құранда миссиясында айтып кеткен. Егер Құран оқысаңыз, сол жерде аяттардың ішінен табасыз, жиі кездеседі. Құдай адамзатты құлшылық ету үшін жаратты дейді де жалпы. Өзіне құлшылық ету үшін жаратты. Енді сол құлшылық етудің әр адамға берген бір ішкі потенциалы болады. Сол потенциалды ашу арқылы ол өзінің құдайына құлшылық етеді. Құдайға құлшылық ету деген сөз, яғни сол ішкі потенциалын ашу арқылы өзіне, отбасына, қоршаған ортаға, халқына, еліне тиімді болу. Өзінің қандай да бір деңгейде пайдалы болуы, пайдасын тигізуі, үлгі болуы. Түсіндіре алдым ба? Өйткені білесіздер, Алланың 99 есімі бар. 99 есімінің жаңағы мынау сипаттары адамның бір қабілеттеріне келеді. Әр адам туылғанда белгілі бір қабілеттер арқылы туылады. Сол қабілеттерін ашып, өзіне, отбасына, қоршаған ортаға пайдалы болу арқылы ол Құдайына құлшылық жасайды екен. То есть миссиясын жүзеге асырады екен да. Түсіндіре алдым ба? Мысалы, менің негізгі потенциалым бұл ағарту ісімен айналысу, немесе ұстаздық, иә. Адамдардың немесе шәкірттердің ой өрісін өсіру, иә, ішкі потенциалын ашуға көмектесу, олардың ішкі блоктарын шешуге көмектесу, түйсіктермен байланысқа шығуға көмектесу, бақытты өмір сүруге көмектесу. Міне бұл менің қабілеттерім. Менің қолымнан келуі мүмкін, мысалы, көлік жөндеу, иә. Немесе банкте отырып қаржылық операцияларды орындау дегенде қолымнан келуі мүмкін, бірақ ол менің бір табиғатыма сәйкес қабілетке жанаспайды. Сәйкесінше мен одан бақытты болмаймын. Сәйкесінше мен уақыт өте келе өзім стресске, ары қарай депрессияға түсіп, рухани дағдарысқа өзімді өзім алып барам. Неге? Өйткені ол менің Құдай берген табиғатыма сәйкес емес ол жұмыс. Менің Құдай берген табиғатыма сәйкес жұмыс бұл осы. Үйрету, ағарту ісімен айналысу, шәкірттер тәрбиелеу, тағы басқа болды. Сәйкесінше мен осыны жүзеге асырған сайын, осы миссиямды жүзеге асырған сайын, менде осыған қажетті ресурстар оянады. Осыған қажетті ішкі ресурстар қосылады. Осыған қажетті рухани байлық пайда болады. Немесе сырттан соған сәйкес ұстаздарды табамын. Вот. Бұл үшінші себеп. Құдай берген миссиясынан адасу. Яғни менің маған Құдайдың берген жер бетіндегі миссиясы бұл адамдардың ішкі түйсігін ашып, олардың санасын тазарту. Сол арқылы өзін тану арқылы Құдайын тануға ықпал жасау, себепкер болу. Міне осыны мен жүзеге асырған сайын мен де байимын. Сәйкесінше сіздер де, яғни шәкірттер де рухани тұрғыда байи түседі екен. Үшінші себеп түсінікті ма? Түсінікті болса 3 плюс деп жазып қойыңыздар. И жаңағы тапсырма бойынша қай себептер өзіңізден сездіңіз? Ішкі көңіліңіз біртүрлі болды. Ішкі жан дүниеңізде бір реакция пайда болды. Ау, осы менде бар ғой, осы себеп менде бар ғой деген секілді.
Пока сұрақтарды қоймаңыздар, мен сұрақ қойып жатырмын. Сұрақ қойыңыздар дегенде сұрақ қоясыздар, окей? Пока сұрақтарыңызды блокнотқа жазып отырыңыздар, естен шықпау үшін. Соңына қарай сұрақ жауап болады, бір 10-15 минуттай, сол кезде жауап беремін сұрағыңызға. Үш плюс. Үш плюс. Яғни түсінікті болып тұр, иә? Бір қайталап өтейін, сосын өздеріңізбен бір не жан дүниеңізді бір талдап көріңіз, сараптап көріңіз. Бірінші себеп рухани дағдарысқа алып баратын ол өзін танымау, толыққанды тұлға болып қалыптаса алмау. Екінші себеп әулеттік жүйеден шығу, сеттің болмауы, рухани азықтанбау. Үшінші себеп Құдай берген миссиясынан адасуы. Үште бармын дейді. Миссия таба алмай жүрмін дейді. Негізінде миссия таба алмай жүрсеңіз, онда әлі өзіңіз танымағансыз. Өзін танымаған адам ол миссиясын білмейді негізінде. Қалай біледі өзін кім екенін білмесе, қалай ол миссиясын табады? Сіз сияқты үлгілі ұстаз болғым келеді дейді. Кейбір айтады, мен мықты психолог болғым келеді дейді, иә? Немесе ұстаз болғым келеді дейді. Шын мәнінде ол жалған жалған мақсат болуы мүмкін да. Содан яғни адасып кетпеу керек та. Өйткені мен басында ойлағанмын банкир боламын деп. Оған дейін мен ойлаған физик боламын деп. Сөйтсем ол менікі емес екен. Одан кейін мен мықты банкир боламын. Бір банктің төрағасы боламын түбінде. Ол да менікі емес екен. Түбінде мен өзімді танығаннан кейін ғана түсіндім. Өзімді тануыма 3 жылдай кетті. 3 жыл жұмыс жасадым. Ұстазбен. Содан кейін ғана менде нақты ішкі жан дүниемнің шынайы қалауымды түсіндім. Ол кезде мен үшін ақша маңызды болған жоқ бір қызығы. Жаңа бір кісі сұрақ қойды ғой, егер миссия ақша әкелмейтін болса, не істеймін дегенде. Мысалы, маған ақша қатты маңызды болған жоқ өзімнің миссиямды 2008-де түсінген кезде. 2009-дан бастап колледжде сабақ бере бастадым. Ол кездегі менің айлығым 21 мың тире 25 мың теңге болған. Сондықтан ол миссия бірден ақша әкелмейді, есіңізде болсын. Оны не істеу керек? Оны дамыту керек. Ол қабілетті қаншалықты дамытасыз, қаншалықты сіз тұлға болып қалыптасасыз, қаншалықты сіз мастер боласыз, сол салада соншалықты сізге Құдай тағала материалдық ресурстарды бере бастайды. Психолог болу оңай емес, әрбір адамның мүмкіндігі оның шешу жолдарына бағыт бағдар беру оңай емес дейді. Егер ол сіздің миссияңыз болмаса, ол сізге оңай болмайды шынымен де. Егер ол сіздің миссияңыз болатын болса, ол сізге өте оңай және қызықты болады. Өзіңді танымау, рухани азық таппау, миссияңды таппау дейді. Аха, орындамау, миссияңды орындамау. Вот. Кімде осы үш себептің қайсысы сіздерде бар? Біреу болса біреу деп қойыңыз, бір мен екі болса бір мен екі деңіз, үшеу болса бір екі үш десеңіздер болады. Енді ары қарай шешімі бар ма? Рухани дағдарыстың алдын алуға болады ма? Рухани дағдарыстың профилактикасы қандай? Қалай бұдан шығамыз, дұрыс па? 1-3 бар дейді, 3 бар дейді. Аға, 1-3. Бір. Бір. Үш. Бәрі дейді. Менде жоқ ешқайсысы. Тамаша. Окей. Ары қарай кеттік, онда шешімі қандай? Бірінші,
Ең бірінші, бұл шешімді мен өзімнің ішкі түйсігіммен ақылдасып тұрып, талдап, сараптап жазып отырмын. Және де өзімнің басымнан өткен практика негізінде бірінші жаңа сұрақ қойыватыр ғой, сіз өзіңізді табу үшін не істедіңіз деп. Ең бірінші рухани ұстаз табу, етегіне жабысу. Ең бірінші жолы осы. Рухани ұстаз табыңыз. Өйткені ұстазсыз берілген тәрбие, білім шыны керек ол білім емес. Мысалы, интернеттен білім алыватсыз да, бірақ ұстазыңыз болмаса, кураторыңыз болмаса, шыны керек ол білім толыққанды сізге жұқпайды. Реально жұқпайды. Неге? Неге олай? Өйткені ұстаз сіздің қай жеріңіз әлсіз, қай жеріңіз мықты, қай жеріңіз керек емес, қандай қабілетті дамыту керек, қай жаққа фокусты қою керек, соның барлығын біледі да, сезеді. Сөйтіп сізге нақты бағыт бағдар беріп отырады. Ал ұстаз болмаса барлық ақпаратты ала бересің, ала бересің, ала бересің. Түбінде қайсын қайда қолданатынын білмейсің. Вот. Сондықтан бірінші шешім, бұл рухани дағдарыстан шығудың нөмір бірінші шешімі, бұл өзің рухани ұстаз табу. Рухани ұстазды іздеу, рухани ұстазды тапсаңыз етегіне жабысу, сонымен бір тире 3 жыл бойы жұмыс жасау ғой. Бір тире 3 жыл бойы сол адаммен жұмыс жасаңыз, өзіңізбен жұмыс жасаңыз, ол адам сізге бағыт бағдар беріп отырады. Зато өзіңізді тұлға болып қалыптастырып алсаңыз болды. Сізді ешнәрсе ешкім тоқтата алмайды. Ешнәрсе ешкім тоқтата алмайды. Себебі мен өзім шыны керек 11 жыл оқыдым, иә. Тоқыдым. 5-ке оқыдым, одан кейін 4 жыл университетте де 5-ке оқыдым, иә. Қызыл диплом бар менде, бір емес екі қызыл диплом бар. Бірақ бәрібір де сіздің рухани ұстазыңыз болмаса, сіздің тұлға болып қалыптасуыңыз екі талай екен. Мен соны түсіндім. Сондықтан рухани ұстаз табыңыз, дұға жасаңыз. Ең бірінші дұға жасаңыз. Жатар алдында дұға жасаңыз. Я Алла, мені тұлға болып қалыптастыратындай, толыққанды тұлға болып қалыптасуыма ықпал жасайтын ұстазды кездестіруіме нәсіп етші. Сол кездестіретіндей себептерді берші. Сол ұстазбен жұмыс жасауға мен дайын болайыншы. Өйткені сіз дайын болмасаңыз ұстаз кездеспейді. Неге? Өйткені ол ұстаздың айтқанын істемейсіз ғой сіз. Істемейсіз. Сондықтан мен дайын болайыншы. Менің мынау көкірек көзімді ашшы. Санамды, түйсігімді ашшы деп таңертең кешке дұға жасаңыз. Ең бірінші сол. Сосын осы жерге керек дүние ол бастапқы ниет. Сіздің бастапқы ниетіңіз маңызды. Рухани ұстаз сіз не үшін табасыз, ол сізге не үшін керек, түсіндіңіз ба? Мысалы, рухани бай болу үшін, рухани азықтану үшін, өзіңнің миссияңды білу үшін, даму үшін, өсу үшін да. Бірінші осы шешімі. Екінші осының жалғасы, оның айтқанын тез жасау. Оның айтқанын тез жасау. Яғни кейінге қалдырмау. Осы жерде екі нәрсе бар. Егер сіз дайын болмасаңыз шәкірт болуға, онда рухани ұстазыңыздың айтқанын сіз істемейсіз. Ол бірінші проблема осы. Екінші проблема ол тәкаппарлықпен қабылдау. Ой, мен бұнысы да білемін ғой, немесе ой, осы ғана ма не деген секілді, бұдан басқа нәрсе бермейсің ба дегендей. Болды, ол кезде адамның желі шығып кетеді. Яғни егер сіз шәкірт болсаңыз, ол сізге ұстаз ба, все, точка, просто жасау керек.
просто жаса керек. Не айтты, соны жасаңыз. Оны жаңағы не деуші еді, дәлел іздеп, анау іздеп, мынау іздеп керек емес. Ең бастысы сіз бастапқы ниетіңізге сәйкес таптыңыз ғой, енді просто соны жасау керек, істеу керек. Соңына дейін істесеңіз, түбінде сол сіздің ниетіңіз жүзеге асады, Құдай қаласа. Өйткені мен жеке өз басым солай істегенмін. Үшінші этап десек те болады, немесе үшінші іске қосу керек қадам, амал ол өзіңді, Алланы, миссияңды тану, табу және даму. Өзіңді, Алланы, миссияңды тану, табу, даму. Яғни рухани ұстазды кездестіресіз, оның айтқан тез жасайсыз, иә, екетпей, кейінге қалдырмай, сол күні, сол сәтте бірден кірісіп кетесіз, жасайсыз. Сол кезде сіз өзіңізді де тани бастайсыз, Алланы тани бастайсыз және миссияңызды тани бастайсыз. И сәйкесінше сізде не болады? Не болады? Даму. Даму болады, өзгерістер болады, тұлға болып қалыптаса бастайды екенсіз. Шешімдер түсінікті ма? Былай қарап отырсаңыз, шешімдер қатты бір қиын нәрсе емес, бір супер қиын дүние емес. Мысалы, қазірдің өзінде мен сізге ұстаз болып отырмын. Осы нәрсені екетпей істесеңіз, все, жүзеге асырасыз, ниетіңізге жетесіз, болды. Бұл тегін болғандықтан көп адам жасамайды. Неге? Өйткені ол менің берген біліміме сәйкес өзінің ақысын бере алатқан жоқ та. Ақысын бергенде ғана ол сізге жұғады, жеке өз басынан өткен дүние. Әйтпесе көп жағдайда тегін беріліп жатқан дүниені егер қатты адамға қажетті болмаса оны істемейді. Ал егер осы қазіргі алған қысқа уақыттың ішіндегі осы 40 минуттағы алған кеңес ұсынысты білім ретінде қабылдап өз өміріңізге қазір кіргізсеңіз, менің ойымша 2-3 айдан кейін сіз қазіргі мен болмайсыз. Сізде басқаша көзқарас болады, басқаша ой болады. Адамдармен қарым-қатынас жақсарады. Рухани тұрғыда сіздің дүниеңіз өзгереді жақсы жаққа. Құдай қаласа. Окей. Мен дайын болғанда сіз өмірге пайда болдыңыз дейді. Дұрыс айтасыз. Ұстаздың қандай ерекшелігі болады? Қазір ұстаз көп қой. Қайсысы менікі екенін қалай білемін дейді. Ол сіздің жүрегіңіз айтады. Жан дүниеңіз өз айтады. Жан дүниеңізге ол адамның сөзі, әрекеті әсер етеді. Сіздің жүрегіңізге тікелей барады оның сөздері, оның айтқан ойлары, сіздің көңіліңізге қонады. Сол сіздің ұстазыңыз. Сондықтан осылай істейсіз, осылай өзіңізді табасыз. Ол рухани ұстазды қайдан табам? Тұр ғой алдыңызда. Тұр ғой. Дұғаны қайталайсыз ба деді. Эфирді сақтасам, қайталап көріңіз, е? Мен дайымын, қатты қылаған кезде қат шықтыңыз дейді. Окей, окей, окей. Ары қарай. Енді бізде кезекті смарт медитация, коллективті медитация. Дайынсыздар ма? Кім дайын медитация жасауға? Плюс қойыңыздар және де құлақ таққыш немесе құлақ қап тағып алыңыз. Тыныш жерге барып отырыңыз. Бұл өте қысқаша медитация.
Бұл медитация арқылы енді білесіздер соңғы уақыттары Қазақстанда не болып жатқанын соның әсерінен көп адамдарда менің ойымша үрей қорқыныш пайда болды. Сол үрей қорқыныштан моментально арылуға ықпал жасайтын медитация. Медитацияның бір плюсы бұл өзіңізді тыңдауға көмектесетін мыңдаған құралдардың бірі. Дайын, дайын. Окей. Супер, окей. Қазір онда бастайық. Онда қазір 10 қолыңызды аласыз да, 10 қолыңызды сол кеудеңізге, сол жақ кеудеңізге қоясыз. Жүректің үстіне қоясыз, былай жүректің үстіне қойыңыз. 10 қолыңызды жүректің үстіне қоясыз. Егер екінші сол қолыңызда телефон болмаса, бос болса сол қолыңыз, онда сол 10 қолыңыздың үстіне қоясыз сол қолыңызды. Түсінікті ғой? 10 қолды жүрекке қоямыз, үстінен сол қолды қоямыз. Ал егер сол қолыңыз бос болмаса, жай ғана 10 қолыңызды ұстап отырыңыз. Ол да болады. Босатуға мүмкіндік болса, телефонды бүйтіп қойсаңыз болады. Алдыңызға, егер телефонмен қарап отырған болсаңыз. Иншалла YouTube-қа салам, YouTube-тан да көрсеңіздер болады. Окей. Қойдық, иә? 10 қолды қойдық. Бұл смарт медитацияны сіздер кез келген қатты үрейленген адамға, қатты қорқып жатқан адамға қолдана аласыздар. Немесе өзіңізге де бір нәрсені қатты шошып қалсаңыз, қорқып қалсаңыз, иә, кешегідей бір оқиғаларды естіп қатты қорққан болсаңыз, тура осыны қолдансаңыз болады. Окей, оң қолды қоямыз, и үстіне сол қолды қоямыз. И көзді жұмамыз. Көзді жұмыңыз. Терең мұрынмен немесе ауызбен дем аламыз. И екі есе жай шығарамыз. Осыны екі үш рет қайталаңыз. Еркін жасаңыз. Терең дем аламыз. И жаймен дем шығарамыз. Тағы да терең дем аламыз. И жаймен дем шығарамыз. Енді қазір менің сөздеріме мән беріңіз. Терең дем алып, дем шығарып отыра беріңіз. Терең дем алып, жайменен және жай демді шығарып отыра беріңіз. Көзіңіз жұмулы болсын. Дем алған кезде сыртқы әлемнен мұрын арқылы немесе ауыз арқылы ішкі мынау мұрын ауыз арқылы миыңыздағы бүкіл негативті ойларды, ақпараттарды тазалау үшін сырттан нұр немесе таза ауа, нұрланған ауа кіріп жатқанын сезініңіз. Сондай бір жарық нұрдың ауыз, мұрын, қуыс арқылы кіріп, бүкіл оны тыныс жолдарын тазалап, и миыңыз, мына көз, көрген көзіңіз, миыңыз, басыңыздың барлығы ішіндегі негативті ақпараттар, қорқыныштар, үрей, соның барлығын анықтап, тазалап, и дем шығарған кезде ауызыңыз арқылы шығып атқанын елестетіңіз. Просто. Кеттік бір. Деген кезде дем аламыз. Екі. Шығарамыз. Бір деген кезде жаңа нұр кіріп тазалайды да ішті. И екі дегенде шығады. Кеттік. Бір. Екі.
Тағы да бір. Екі. Тағы да бір. Екі. Тағы да бір. Екі. Енді жағы нұрланған ауа. Ия, ол Алланың бір нұры деп елестетіңіз. Сол сіздің миыңыз, мұрын қуысын тазалады. Енді жүрегіңізді тазартатқанын сезіңіз. Бір, демаламыз. Кірді, өкпемізге кірді, жүрегімізге барды. И екі, тазалап шығарып жатыр. Шыққан кезде бір қара бұлт секілді бір қара нәрсе шығып жатқанын елестетіңіз. Терең демаламыз. Бір, тазалаватыр, тазалаватыр, тазалаватыр. Екі. Шығыватыр. Бір. Демаламыз. Миыңыз арқылы, мұрын арқылы өтті, ары қарай өкпеге барды. Өкпе жүректі тазалады. Екі. Шығарамыз. Тағы да бір. Тазалайды, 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 тазалайды. И екі. Тура бұрала банкының ішін тазалап жатқандай, бутылканың ішін тазалап жатқандай елестетіңіз. Сол жүректің ішін, өкпеңіздің ішін тазалап әрбір клетка деңгейінде. Тағы да бір. Тазалайды. Екі. Шығады. Енді ары қарай төмен түсеміз. Асқазан қуыққа түсеміз. Бір. Тазалайды асқазанды, қуықты, қуық жолдарын, асқазан, ішек. Екі. Толығымен толығымен демді шығарыңыз. И сезініңіз. Тағы да бір. Ұстап тұрыңыз 1 секунд, тазаласын. И шығарамыз. Екі. Толығымен шығарыңыз ауаны. Ішіңізден толық шықсын. Тағы да бір. Тазалаймыз. Екі. Все, молодец. Енді жай қалыпты демала беріңіз. Көзіңіз жұмулы тұрсын. Қазір мен 5-тен 1-ге дейін санайын. 1 дегенде көзіңізді ашыңыз. 5. Бастан төмен қарай, аяқтан жоғары қарай жан тәніңізді сезініңіз. 2. Отырған жеріңізді, тұрған жеріңізді, сыртқы температураны сезініңіз. Қателесем 4. 4. 3. Қол аяғыңызды сезініңіз. Бас. 2. Бүкіл тәніңізге, денеңізге жеңілдік, жылулық тарап жатқанын сезініңіз. Аяқ қолдарыңыздың ұшына дейін қан тамырлары ашылып, майда капилляр тамырларға дейін ашылып, қанның жүгіріп жатқанын, жылып жатқанын сезініңіз. Қазір бір дегенде ішкі жан дүниесі тазарған, жаман ой жоқ, иә? Тек қана жақсы ойлайтын миы, басы, тәні, жүрегі, өкпесі, қуығы, асқазаны таза тұлға болып оянасыз. Бір. Терең демалып көзіңізді ашыңыз. Жан жаққа қараңыз, керіліңіз, күліңіз, күлімдеңіз немесе өзіңізді құшақтаңыз. Қасыңызда адам болса, сол адамды құшақтаңыз. Көршілеріңіз болса, жүгіріп барып көршілеріңізді құшақтап келіңіз. Иә, дәл қазір тұрып құшақтап келіңіз көршілеріңізді. Егер көршілеріңіз құшақтап келсеңіздер, сіздер моментально бай болып кетесіздер. Деп па, әзіл. Жүгіріп кетпеңіз көршіге қарай. Ол әзіл. Қасыңызда көрші бөлмеде адамдар болса, барып құшақтап келсеңіз болады. Окей. Кімде қандай сезім болып жатыр? Кімде қандай сезім болып жатыр? Не сезініп жатсыздар? Қандай ой келіп жатыр? А дәл қазір жаман нәрсе ойлап көріңізші. Дәл қазір сізде қорқыныш бар ма? Үрей бар ма? Кетті ма?
Басында қандай едіңіз, қазір қандай болдыңыз? Жеңілдеп қалдым. Супер күшті болды. Жаз шықты дейді. Құдай қаласа, YouTube-қа салып қоямын иншалла. Бұл видеоны мысалы YouTube-тан ашып қарай берсеңіздер болады. Және мүмкін осы медитацияны кесіп тоже бөлек салып қоямын күнде тыңдау үшін. Көбірек достарыңызға әсіресе мынау соңғы негативті жаңалықтан кейін қорқып қалған, үрейленіп қалған, шошып қалған достарыңызға жіберіп қойыңыздар. Ары қарай психикасы бұзылмау үшін, жан дүниелері баланстың, гармонияның шығып кетпеуі үшін осы медитацияны бір қанша күн жасау керек? Жеті. Жеті күндей күнде жатар алдында істеп жатсын. Ұйқысы да жақсы болады, тыныш болады. Таңертең тұрған кезде тағы да істейтін болса, вообще круто болады негізінде. Бірақ кешке міндетті түрде жатар алдында жасаңыздар. Бүгін жасадыңыздар бірінші күн енді. Енді тағы 6 күн бар. 6 күн бойы жатар алдында жасаңыздар. Менің ойымша сіздерде вау күшті не болады уже. Сыртқы негативті ақпараттар сіздерге әсер етпейтін болады. Одан кейін тағы бір өтінішім бар. Жаман ақпараттарды, видеоларды, жаңа қорқынышты өлтіріп атқан, атып жатқан ешқашан таратпаңыздар. WhatsApp арқылы та басқа. Неге? Өйткені басқа адамның психикасы әлсіз болуы мүмкін. Сіздің сол видеоңызды көру арқылы ода бір паникалық атака болуы мүмкін. Ауа жетпей, паника ұстап, өз-өзімен жаңағыдай депрессияға, стреске кіріп кетуі мүмкін. Одан қайта осы медитацияны жіберіп қойыңыз, зато психикалық тұрғыда жақсы болады. YouTube'da не деп жазылады? YouTube'da Алмас Ақын деп терсеңіз шығады. Іштегі негативті үй қабырғасын жұлып кетпейді ме? Жаным, үй қабырғасына қажет жоқ ол нәрсе. Керемет жеңілдік болды, жеңілдік пайда болды. Аха. Көк түтін шықты, будақтағылар шығып, ішкі құрылысым ағарып кеткендей болды. Молодец, супер жеңілдік. Алла разы болсын. Жеңілдеп кеттім, күшті медитация жақсы көремін, бойым жеңілдеді, ұйқы келді. Бір қызығы мына коллективті медитацияның күші екі есе тере 10 есе болады. Сондықтан егер мен коллективті медитация жасаймыз десем эфирде, міндетті түрде сол эфирге қатысыңыз. Өйткені мысалы 200-300 адам қарап отырып істейтін болса, оның күші де сондай мықты болады. Қап қара түтін шықты деді. Қуанышты сезім, өте керемет жеңіліп қалдым. Кеш жарық, сізді прямо эфир бірінші рет көріп қуанып отырмын дедім. Окей. Осы эфирде дәл қазір достарыңызға, Instagram достарыңызға мына жерде белгі тұр ғой. Шақтың бөлісу белгісі, соны басып бір 10 досыңызға жіберіп қойыңызшы. Осы эфирді көрсін, білсін, түсінсін. Тұшта бұл эфирде не деуші еді? Ну, маңызды нәрсе айтылып жатқан. Келесі. Келесі көруге ұсынамын. Көруге ұсынатын фильм. Осы демалыс күндері көріңіздер. Құнанбай фильмі. Егер көрмеген болсаңыздар көріңіздер. YouTube'da бар, қателеспесем. Көрген болсаңыздар тағы да бір қайталап көріңіздер. Бірақ мән беріп, олардың айтып жатқан сөздеріне, істеп жатқан іс-әрекеттеріне бір инсайт арқылы, инсайт көзімен қарап көріңіздер. Құнанбай фильмінде сіздер мынау ұлттық байлықтың, ұлттық рухани бір азықтың, рухани байлықтың көрінісін табасыздар. Сол кездегі Құнанбайдың стратегиясын, оның ойлау жүйесін, оның сөз саптауын көру арқылы
қандай рухани тұрғыда бай адамның бейнесін көресіздер? Негізінде нағыз бай адамның бір образын сол жерде жақсы көрсетеді. Әрі рухани тұрғыда, әрі материалдық тұрғыдағы бай адамның бейнесін көресіздер. Екінші «Зеленая книга» деген фильм. Бұны да екінші рет, үшінші рет көруге ұсынамын, бірақ инсайт алу мақсатында. Бұл болған оқиға, доктор Шерли деген болады, қара нәсілді адам, музыкант, пианист, композитор, қателеспесем. Ол Американың солтүстігінен оңтүстігіне барады. Оңтүстік кішкене бұзықтау болады, қара нәсілділерді жек көретін болады да. Бірақ соған қорықпай ол сол жаққа барады. Қасына жаңағыдай серіктес ретінде, шофер ретінде бір итальянец алады. Тони Балтон, қателеспесем. Сол екеуінің қарым қатынасы жайлы. Бұл жерде өте көп инсайттар бар. Мынау біреуінде миссия бар, иә, рухани тұрғыда байлық бар, иә, президенттің алдында екі рет орындап берген де, қара нәсілді болса да. Ал екіншісінде миссия жоқ, бірақ өмірден ләззат алады. Екеуі бір бірін сөйтіп толықтырады, көрдіңіз ба? Сондай бір керемет жақсы фильм. Тамаша, супер. Окей. Алға жылжиық. Енді так. Қатысуға ұсынамын. Бай болам онлайн курсыма. Старт 20 қаңтарда. Құдай қаласа, менің жаңа су жаңа курсым 20 қаңтарда басталады. Курстың аты «Бай болам». Тіпті курстың атының өзі аффирмация. Осы курсты атын айту арқылы, сіз аффирмацияны айту арқылы да өзіңіздің ішкі түйсігіңізге жемен-жемен осы программаны енгізе бересіз. «Бай боламын» деп аталады. Яғни екі маңызды байлық бар. Ол материалдық байлық және рухани байлық. Осы материалдық байлық пен рухани байлықты ұштастыратын курс. Бұл курс барысында сіз өзіңіздің, егер қатысатын болсаңыз әрине, немесе қатысушылар болса, сіз өзіңіздің ең бірінші осы рухани және материалдық байлыққа кедергі болып тұрған блоктарды анықтайсыз. Кез келген әртүрлі блоктар болуы мүмкін. Біздің жас шақта орнатылған байлыққа деген, табысқа деген, иә, көп ақшаға, көп табысқа деген сол блоктарды анықтап шешеміз иншалла. Бұл жерде қаржылық сауаттылық та болады, Құдай қаласа. Яғни мысалы, кейбіреуіңіз белгілі бір деңгейде қаржылық потолққа тірелдіңіз, иә. Вроде бы жасайсыз, амал етесіз, бірақ секіре алмайсыз. Иә, өзіңіздің бір басыңыздан ары қарай секіре алмайсыз. Yani бір адам жазғандай, қалай өзімнің басымнан ары қарай секіремін деп. Типа ол потолок қой енді. Сондай блоктарды шешу алған курс. Немесе өзіңіздің курсыңыз бар, бірақ оны қымбатқа сата алмайсыз. Иә, бағасын көтере алмайсыз. Неге? Өйткені бағасын көтерсем, клиенттер азайып кетеді деген секілді қорқыныш бар. Вот сондай қорқыныштарды шешеміз, Құдай қаласа. Түйсікпен байланысы болады иншалла. Бұл жерде ең басты нәрсе, екі нәрсе айтып отырмын ғой, бұл курста рухани байлық және материалдық байлық. Егер адам тек қана материалдық байып кетсе, бірақ рухани байлық болмаса, онда баланс болмайды. Онда оның алған көлігі, үйі, тапқан табысы оған рахат әкелмейді. Оның дәмін сезінбейді. Ал егер керісінше рухани байлығына мән беріп оны күшейтіп, бірақ материалдық байлық жетіспесе, иә, онда ерте ме кеш пе ол адамның сағы сынады. Неге? Өйткені оның негізгі базалық қажеттіліктері қанағаттандырылмай тұр. Өзінің, отбасының дегендей да, ұрыс, жанжал, анау мынау жан жақтан көбейіп кетеді. Қарым қатынас бұзыла бастайды.
Сондықтан осы екеуін бірдей алып жүру, екінің бірінің қолынан келеді, тек қана оны оқып білу керек. Вот. Құдай қаласа, осы бай болам курсында мен сіздерге үйретемін. Жаңа курста, бір топта 20 адам болады. Құдай қаласа, курс қанша күн болады? Жастарға тата курс. Міне, жастарға білім жетпейді деді. Именно осы курста рухани байлықты көбейтудің жолдарын көрсетемін сіздерге. Іштегі сол мейірім, махаббат, қанағат, осындай біздің ашылмай тұрған, даммай тұрған сезімдеріміз бар. И сол сезімдерімізді иншалла ашатын боламыз, Құдай қаласа. Енді толық ақпаратты сіздер Қамшат ханымға жазасыздар, WhatsApp-қа сіздерге толық ақпарат жібереді. Бірінші ағымға 50% жеңілдік беріп отырмын. Одан кейінгі ағымда ол 50% жеңілдік болмайды. Сіздерге айтып қояйын, ол курс 2 есе қымбаттайды. Әзірге мен өзім сезіп те сеніп те отырмын, өйткені бұл курсқа қатысқан адамдар да реально рухани тұрғыда да, материалдық тұрғыда да жақсы өзгерістер болатынына, Құдай қаласа. Қамшат ханымға жазыңыздар, мен WhatsApp нөмірді көрсетіп қойдым. 8 707 679 8140, осы нөмірге жазсаңыздар, бүгін немесе ертең жазыңыз, толық ақпарат сіздерге жібереді. И все. Қалай тіркелу керек, қашан басталады, қалай болады, онлайн болады, кез келген қаладан, мемлекеттен қатыса бересіздер. Осы курсқа қатысуға кеңес беремін. Сонда сіздер әрі рухани, әрі материалдық байлықты бірге алып жүретін боласыздар. Келістік па? Айтпақшы, Каспи Ред бар, Каспи Редпен де төлесеңіздер болады. Скриншот жасап алыңыздар, осыны скриншот жасап алыңыздар. Сосын мен бағасы қанша деді. Бағасын да Қамшат ханым сіздерге жекелеріңізге жібереді. WhatsApp-қа жазыңыздар, сіздерге жекеңізге жібереді. Өйткені бұл видеоны, бұл сабақты кейде адамдар мысалы бір жылдан кейін көруі мүмкін. Ал ол кезде баға басқаша болуы мүмкін, немесе вообще басқа курста болуы мүмкін. Сондай шатасу болмау үшін жекесіне жазсаңыздар, Қамшат ханым сіздерге береді, толық ақпарат береді. Окей, енді сұрақ жауапқа өтейік. Бізде 10-15 минут бар. Мен сіздердің сұрақтарыңызға жауап берейін. Нәтижесі болатынына қандай гарантия бар? 100% гарантия беремін, егер мен айтқанымды толық істейтін болсаңыз. Себебі ол нәрседен мен өзім өткенмін, өзім басынан өткен нәрсені сіздерге үйретемін. Маған нәтиже берген дүниелерді ғана көрсетемін, үйретемін. Тек қана жасау керек, істеу керек. Білесіздер, менде 120 күн марафон деген курс бар. Оны өткендер бар. 5000-ға жуық адам өтті одан, осы 4 жылдан бері. Ол курсқа қатысқан адамдардың 100% бәрін нәтиже бар. Ал мына курс одан да тиімдірек болады. Одан да күштірек болады. Одан да жүйеленген болады. Өйткені мен бір жайында тұратқан жоқпын ғой. Мен де дамып жатырмын. Жуырда мен өзім 3 миллиондық курсқа қатыстым. Оған дейін жаңағы психосоматолог практик курсына қатыстым. 500 000 теңге тұрады. Вот. 130 доллар. Ой, 130 мың рубль. Қанша теңге? 780 мың теңге ма? Сол жақта алған білімдерімді мен жүйелеп осы курсты қолданам, Құдай қаласа. Неше ай болады? 2 ай болады. 2 ай болады.
бай боламын деген курс. Сенингтің жеке қабылдауында болғансыз ба, ұстазыңыз ба дейді. Е, менің ұстазым, бірақ жеке қабылдауында болған жоқпын. Мен қатысқанмен келім өзгерістер болды. Сіз жаңа 90 марафон айтып отқан шығарсыз, 20 күн марафонды. Сабақты өзіңіз үйретесіз бе? Конечно, мен өзім үйретемін, басқа кім үйретеді? Біз курсқа қатысып нәтиже бар. Аха. Метод жасау үйретіледі ме? Иә, үйретіледі, конечно, үйретеді. Алдындағы түйсік сабағын алсақ бола ма дейді. Ну, мен оны қанша уақытқа бердім алуға? Қазір қамшатқаныма жазып көріңіз. Электронды поштаға жібересіздер ма дейді? Иә, сіздерде сақталады. Сіздің ұстазыңыз кім дейді? Менің ұстаздарым өте көп қой. Давайте сұрақ қоясыздар ма? Сұрақ болмаса, мен онда өшіре берейін. 20 марафонда өзгеріс 100% болады, өзіңізбен жұмыс жасаңыз дейді. Рахмет, Гүлзира ханым. Алла разы болсын. У матросов нет вопросов, деп қойсаңызшы. Бірінші группаға үлгермесе, келесі группа қашан басталады дейді. Әлі әзірге белгісіз. Ақбота Айыпованың сабақтары бола ма дейді. Жоқ, басқа адамдардың сабақтарын мен ешқашан сатпаймын, немесе не деуші еді? Алып көшіріп қоя салмаймын. Ол менің табиғатыма сәйкес емес. Мен мысалы Синелифтің сабақтарын өттім. Сосын оның шәкірті Роман Сухиннің сабақтарын өттім. Сосын жаңа Ақбота ханымның сабағын өттім. Тағы біраздан сабақтарын өттім, бірақ оларды мен өзімнен өткіземін, өзіме қолданамын. Сөйтіп содан түйген дүниені өзінің бір ортақ методика жасаймын. Методика жасаймын. И сол методиканы мен курсқа берем. То есть ең оңай тиімді. Өйткені мен өзім ұстазбын ғой. Өзім методистпін. 6 жыл бойы неде университетте сабақ бердім. Сол жерде әрі методист болдым да. Ол маған өте қиын емес, оңай. Методиканы ойлап табу, құрастыру. Бай болам деген сияқты тек түйсікке қатысты курс бар ма дейді. Ну, соның ішінде бар ғой. Тек қана түйсікке қатысты курс, ну, ондай курс жоқ. Тек қана түйсікке дейтіндей. Сосын менің кітабым иншалла шығатын шығар. Менде просто мындай бір не деуші еді, кітап жазуға әзірге менде не жоқ, қалауым болмай тұр. Егер мен жан дүнием қаламаса, мен оны істемеймін да. Вот. Шатасып кеттім мен қазір. Бағасы қанша, Кәмшат ханымға жазасыздар? Жаңа сабақ қанша күн болады? 60 күн болады. Қорқыныштан арылу үшін не істеу керек? Жаңағы медитацияны 7 күн жасаңыз. Сізге қалай шәкірт боламын? Курсқа қатысыңыз. 20 күннің бір айы ғана оқыдым, ары қарай жалғастыруға бола ма? Ары қарай екінші дистанцияны бастайтын бір топпен жалғастырсаңыз болады. Тоже Кәмшат ханымға жазыңыз. Әкем қатысқан, түйсікпен байланыс бойынша өте керемет нәтиже алды, маған кішкене үйреткендей болды, бірақ толық
Падымда, конечно, устаз керек қой сізге. Устазсыз қалай үйренесіз? Ешқандай өзімен жұмыс жасаған адам әуелгіден бастау керек деп санайсыз дейді. Ешқандай өзімен жұмыс жасаған адам. Мен ойымша өзінің бір жүрегін тыңдау керек сияқты. Өзі не қалайтынын білу керек сияқты алдымен. Нета кішкене шатасып кетіп жатырмын. 40 мың төледіңіз, осыған қатысам ба әлде 40-20 күндік пе? Сіз 96-шы топқа тіркелген адам болсаңыз 40 мың теңге төлеп, иә? Сіз автоматты түрде жаңа курсқа өтіп кетесіз. Оны кім шатқанын сізге айтқан болу керек. Айтпаса сұраңыз. Амин, сізге де разы болсын, Golden. 3 жыл бұрын сабақ алғанмын дейді. Көмектесті, Алла разы болсын. Амин. Ұстазым сабағы супер, қатысыңыздар. Рахмет, Батима ханым. Неге ұйықтамайды, өзім қатты шаршаймын. Сұрақ. Түске шығу техникасы бола ма дейді? Иә, болады. Ештеңе қызық емес, бір нәрсе істегім келеді, мотивация жетіспейді. Сұрақ болмай жатыр ғой мына жерде. Офлайн жасайса бір күндік дейді. Тренинг иншалла болады алдағы уақытта. Менде біраз идеялар бар, ойлар бар, жоспарлар бар, яғни VIP тренинг жасау. 40, 50, 60, 100 адам жинамай, нақты бір 10 адам жинап, 10 адам, максимум 10 адам. И 10 адаммен интенсивті жұмыс жасау. Бір күн бойы. Бір күн бойы немесе екі күн бойы. И келген запростарын толығымен 100% шешу. Психологиялық, психосоматикалық.